Сонымен ардақты ғайын, келесі жекпе-жегіміз 57 келі салмақ дәрежесінде. Ендіше назарларыңызды экранға аударыңыздар. Таджикистан елінің жауынгері Мехрош Сайвалиев. Мой бит, гипноз, мой край, молочь, качать, я не прочь, если сможешь мне помочь. Меня тут не было долго, я такой старый, как Волга. Беги, братка, а то война. Мои фены постарели, но треки не устарели. Так что, братка, слушай, хип-хап, точки с домба бейш, пока живы будем петь. Точки с домба бейш, я горячо утопить. Деньги, тачки, мусор, плати. Меня тут больше улыбки, ты не ай. Мехрош Сайвалиев. Назарларыңызда 25 жасар тәжікенің өкілі сюрприз деген лақабаты бар бұл жігіттің. Кәсіпқой ММА-де небәрі бір жекпе-жегі бар, уақытынан бұрын аяқтаған болатын. Жеңімпаз болып шықты да сол жекпе-жегінде. Қазір таңда Ресей Федерациясында тұрып, Ресейде жаттығатын спортшы. Ставрополь аймағының ММА-де чемпионы деген атағы бар әуесқойлар арасында. Және бұл жекпе-жек жеңіл салмақ дәрежесінде өтетін естеріңізге сала отырайын. 57 келі салмақ. Қазір тиісті шаралардан кейін Мехрош октагонға беттейтін болады. Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышына қарсы алаңыздар. Атыраулық жауынгер Елман Саясатов. Елман Саясатов назарларыңызда 25 жасар атыраулық спортшы. Әуесқой спорттан әсіпқой ММА-ге ауысқанына 2 жылдай уақыт болып қалды. Муайтайдан әлем чемпионы деген атағы бар бұл жігіттің. Лақабаты беріш. Шыққан тегіне меңзеп отырғаны екен түсінген шығарсыздар. Берген Fighting Championship бір турнирінде дебюттік жекпе-жегін өткізген болатын. Нодар Хотенашвилиді екінші раундта техникалық нокаутпен ұтқан еді. Одан кейін Мергеннің үшінші турнирінде мақсатылы Рысбекті екінші раундта қылқындыру әсімен ұтқан болатын.
Жалпы бұл турнирде алғашқы қарсыласы басқа болу керек еді. Еламанның Мұхитар Барсегян, бірақ кейін Барсегян бұл жекпе-жектен бас тартты. Шол арада Сайвалиев келісім берген екен бұл жекпе-жек. Сонымен, құрметті қанымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте кездесетін қос жауынгеріміз бен таныс болыңыздар. Алдыменен алаңның көкбұрышындағы жауынгердің жасы 25-те, кәсіпқой рекордында бір жеңіс, оның бойы 166 сантиметр, клуб New Champion, тәжікстандық жауынгер, қарсы алыңыздар, Мехрош Сайвалиев! Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 2 жеңіс. Оның жасы 25-те, бойы 166 сантиметр. Мерген FC клубы, Муайтайдан әлем чемпионы, қарсы алыңыздар, Еламан Бериш Саясата! Рефери Вусал Байрамов. Listen to me all time. When I say stop, you stop. Touch gloves. Good luck. Дәл осы жекпе-жекпен андеркардта жабылады. Бұдан кейін негізгі картқа көшеміз. Негізгі жекпе-жектер. Еламан Саясатов. Және оның қарсыласы Мехрош Сайвалиев. Иә, айтпақшы Сайвалиев тиіс салмақ жасай алмаған болатын. Сол үшін қазір сары карточка алу керек, иә? Да, как раз таки. Желтая карточка бойцу синего угла. Мехрош Сайвалиев за перевес. Как раз таки об этом и говорит нам рефери, указывая на судей. Алғашқы раунд. Сам лично жду, чтобы этот поединок продлился больше первого раунда, больше одного раунда, потому что прошедшие поединки Елемана заканчивались очень быстро. Сайвалиев күрес көреді мүмкін? Безусловно, будет пытаться перевести своего оппонента в партер. Саясатов өте жинақы. Және бір салқынғандылық көрінеді көзінен. Сайвалиев бірден ығыстыра бастады. Дәл осылай октагонның торына жақын тұруға. Встретил после удара с разворота. Алғаш секундтардан бұрын қарқынды өте жоғары көтеріп тастайтын Саясатов қазір әзірше асығар емес. Алла. Мехрош барлығын дұрыс жасап отыр. Мехрош сейчас режет углы, постоянно давит, прессингует. Иә, қысым көрсетіп отыру керек. Оны при этом сказать, что Еламан очень хорош также в контратаках на самом деле. В предыдущей поединке он показал, что может и встречать ударом. Және дене бітімінде салыстыруға болады. Салмақты, тиісті салмақты жасамаған Мехрош сәл денелі болып көрінеді. Арқасынан және тіпті аяқтарды жуан екен байқап. Здесь провалился немного Сайвалиев. Бірақ Еламан да соққысын жеткізе алмады, көздеген жерге. Сәл ғана жақын қалды, бірақ теперь уже удар с вращением от Елемана Саясатова. Разменялись такими вертушками оба бойца. Показали, что могут это делать. Жеңіл салмаққа тән емес екеуінің де стилі, байқап отырсаң, бұл жекпе-жекке таңдаған мәнерлері. Бір соққыға ғана бір көңіл бөліп жүрген сияқты, бір соққы жасаудың амалын күтіп жүр ме, сәтін күтіп жүр ме. Алғашқы раундта әзірше Саясатов асығар емес. Қарсыласына бір жұмыс жасауға мүмкіншілік беруді жөн көрген сияқты. Снова прижимает к сетке октагона. Раундтың ортасына да келіп қалдық. Жоқ. Сайвалиевтің не ойлағаны әзірше түсініксіз шыны керек. Жақсы соққы, бірақ
Михрождин холдара орнында. Сайбалиев пока что прессингует, давит, но не удается ему удержать, знаешь, вот в каком-то пространстве октагона. То есть делает, по крайней мере, все правильно, все время следит за своим оппонентом. Мне қазір қарымта шабыл индустрмақшы болды, бірақ тағда жоқ. Бір-бірлерінің іс-қимылдары нәбден біліп алған, байқап отырсаң, әр қимылға қарымта әдіс қолдануда, қорғануда еш қиындықсыз. Сайсадов не застаивается, не задерживается в одной точке. Мидл-кик от Елемана. По всей видимости, мое желание, чтобы поединок продлился больше одного раунда, воплощается в реальность. Я Елеман назарше асығар емес. Алғашқы раундты қарсыласына бір мүмкіншілік көбірек жалпы не көздеген түсініп алу үшін жұмсауға тырысатын сияқты. Және Михрож сары карточка алғанын ұмытпаңыздар. Сол себепті қазір тактикалық тұрғыдан бәлкім саясат дұрыс жол таңдағанда шығар. Бұл енді уақыт көрсетеді. Міне, аяқ қамтылды. Апперкотом. Попытка проведения тейкдауна от Сайбалиева. На выходе локоть какой был бы шикарный, если попал бы. Иә, бірақ мен бұл жерде дземен соққы жасаймын ба деп ойлап едім. Шыны керек. Бірақ Еламан шынтақты. Обратите внимание, что если бы ударил коленом, возможно, прихватил бы эту ногу Сайбалиев. Кто знает. Хай-кикнул в защиту. Так, да, қысым көрсетуде, бірақ, я, шыны керек, Михрович қарсыласын бір жерде ұстап қала алмай тұр, әзірше. Слишком подвижен для Михрожа, наверное, Елеман Сайсада. Сәлған уақыт қалды, раундтың аяқталуына. Отличная была атака. Кезек соққа алмасу. Еще один удар с расширением. Міне, раундтың соңына қарай қарқынды көтере бастады Саясатов. Қызықтың бәрі енді басталады. Міне, тіпті октагонның ортасы үшін таласуда. Жоқ. Не идет в открытый размен Елеман. Закончился первый раунд. Сайбалиев қысым көрсеткенмен нәтижелі бір шабуылдар көрген жоқпыз. Саясатов жайлы да солай деуге болатын шығар. Және сары карточка бар екенін ұмытпаңыздар. Дәл осы сары карточка қазір алғашқы раундты Саясатовқа алып беру әбден мүмкін. Я, кстати, вначале сказал, что хочу, чтобы поединок продлился больше одного раунда. Я тут ошибся. Два поединка, которые провел Елеман в профессионалах, закончились во втором раунде. Бірақ екінші раундтың басында аяқталды. Да. Поэтому мое желание теперь, чтобы поединок прошел больше двух раундов. Елеман, үш раундты көрсін дейсің ғой? Да. Михрож дәлі екінші үшінші раундта өнер көрсетіп көрмеген кәсіпқой MMA-де. Ждем начала второго раунда. Екінші раунд. Ал енді Елеман не істейді екен? Жалпы октагонды айналып жүріп, айқасқан бұрынсыңды көрген емеспіз. Көбінесе өзі шабуылда. Да, таким осторожным Елемана мы еще не видели в октагоне. Міне тағы да. Контратака және мойындалады ма? Мойындалды, бірақ әзірше партерге баруға асықпау керек. Главное устоять на ногах. Иә. Что случилось, что произошло? Қапасын құлатып алды ма?
Кто потерял капу? А, жок, полжерде. Канваска сутиген сияқты аяқтар. Да, поскользнулся, кажется, один из спортсменов. Қазір енді қызық позиция қайтарады ма, не істейді бұл жерде? А, жоқ. Арғарай жалғастырады, бірақ аяқты ұстатуға мүмкіншілік берген жоқ. Рефери. Не, оверхенд қазір Сайвалиевтің орындауында. Да, попал здесь справа. У-у-у. Пытается работать по этажам. Обрати внимание, Елиман Саисадов. О, колено! Мне осная шабудар. Ты тогда! Колено! Два подряд. Говорят, молния не бьет два раза в одну точку, но Елиман бьет. Екіншет бұндайды күтпеген болу керек. Сайвалиев. Так, в первом раунде Елиман ударил с разворота ногой. Во втором раунде выдал два колена в прыжке. Сайвалиев кресет, брак. Да, слишком подвижен на ногах. Да, разорвал дистанцию сразу же Елиман. В любом случае, прекрасно понимает свою базу и знает, что соперники будут пытаться перевести его в партер. Мне тогда. Арага шықтықты үзуге тырысты, бірақ әзірше қолдан келді. Сайвалиеву нужно быть более агрессивным, на самом деле. В первом раунде, да, он гонял по октагону Елимана, но на самом деле результата как такового это не принесло ему. Сейчас необходимо больше наносить ударов, нежели просто гоняться за Саясатовым. Фронт-кик. Тағда дземен соқын қайталып көреді Елиман. Михлаждан күрес күтеміз. Узақ ойланады екен, не? Көбірек қысым көрсету керек, күреске ұмтылу керек, тейкдаун жасауға талпыну керек. Былай жалғастыра беретін болса, қазір Елиманның ойын ойнап кетеді бұл жерде. Пропускает туда справа. Михрош. Иә, біртіндеп міне басымдылық пайда бола бастады, иә? Міне тағы да. Әлдеқайда батыл қимылдай бастады. Қазір Саясатов, Михрош өзгерту керек. Бұл жерде тактикасын түсінуімше жаттықтырушылары күреспе деген нұсқама беріп отыр. Өте жақсы. Еламанға. Сондықтан қазір мен көрдің бе, тіпті күресуге мүмкіншілік болса да күреске бармайды. Алстан, Михрош қалай жауап қайтарады екен. Меньше двух минут остается до окончания второго раунда. Михрошу нужно полностью оправдывать свое прозвище «Сюрприз». Нужно удивлять не только лишь Елимана, но и публику, болельщиков и зрителей. Потому что во втором раунде ничего. О, вот это, конечно же, поле Елимана. Размен лоу-киками. Я бұлай тұрып аяқ тайғаса беретін болса, Елиман еш қиындықсыз қатты терлемей-ақ. Да, я обратил внимание, что вот такой темп как раз-таки на руку базовому тай-боксеру. Минимум передвижений, никакого прессинга, не нужно бегать по октагону, только лишь рубка. Міне осы жерде қазір аяқты қосу керек. Партерге барады ма? Міне барлығы дұрыс. Бірнеше ауыр соққы жасап алуға болады бұл жерден. Бір минуттай уақыт бар. Тәуекелге бел буып, партерде бір қысым көрсетіп күресіп қайтса не болады? Да, можно попробовать. Риск минимален, мне кажется, когда останется большой количество. Но нет. Здесь Елиман поступил благородно, обрати внимание. Сам протянул руку. Я теплевал-то за дангин. Кель, тоже есть. Болда. Чиди досмен. Давай, зарубимся. На руках, на ногах. Попытка перевода. Остановил. Михрождың әлі мүмкіншілігі бар. Әтеуір клинчке жетті ғой. Міне осы клинчтен қазір тейкдаун жасауға болады. Әдіс шығаруға болады раундтың соңына қарай. Өзі тіпті тейкдаун жасап көрмекші. Аяқтан іліп алып. Да, такой, знаешь, тайский скрутки пытался провести. Не, ауыр соққы шынымен де. Раундтың соңында өте маңызды шабуылдар қазір. Нет, главное не носить запрещенные удары. Я чувствовал, что хочет Елиман это сделать. Өте жақсы. Тағы да бірнеше ауыр соққы. Иә, шынымен де жаңа аяқпен салып кеп жібергісі келген сияқты болып көрінді. Мое персональное желание исполнилось.
Мы увидим третий раунд. Мы увидим Елемана в третьем раунде. Шынмен де өзіне ыңғайлы мәнерде өткізуде жекпе-жекті соған Мехрош Сайвалиев те көнген сияқты. Сайвалиев не болса да күресу керек, қысым көрсету керек, бірақ Мехрош керісінше саясаттың ойынын ойнап кетті қазір. Аяқта тұрып айқасады, соққа алмасады, және бұл жерде басымдылық Елеманның қолында. Біз бұны барлығымызда түсініп отырмыз. Екінші раундта қазақстандық спортшының еншісіне кетті, бұған еш күмәніміз жоқ. Үшінші раунд. Бүгін жалпы біз екінші, үшінші раунд көріп отырмыз. Бұған дейін жекпе-жектер жылдам аяқталған болатын. Алғашқа жекпе-жекте ғана тоғызыншы раунд көрген болатын. Міне осымен екінші рет. Бірден. Барлығы дұрыс. Сайвалиев қазір тек қана уақытынан бұрын жеңіске жетудің жолдарын қарастыруы. Да, бастырет. Все правильно делает. Мехрош. Екі раунд ұтылды. Сары карточкасы бар, иә? Необходимо рисковать. Жақсы только риск. Бірақ күресті өте жақсы сезіп қалады байқасаң. Саясатов бірден аяқтарын артқа тартып. Либо здесь, знаешь, Мехрош не дорабатывает, не слишком умело маскирует попытки проведения тейкдауна. Возможно, стоит нагрузить, наверное, верхний этаж, какую-то длинную комбинацию, серию, только лишь потом, возможно, проходить в ноги. Но опять-таки, со стороны, конечно же, советовать можно все что угодно. Тағыда дзе және көздеген жеріне жетті. Хайкик. Жергілікті қазір жанкерлер де үшінші раундқа қарай ояна бастады. Фронт-кик, бірақ тым төмен жасалған соққы сияқты. Сайвалиев үшін бұл сәл мүмкіншілік, әрине демалып алу керек. Жекпе-жекті ары қарай жалғастырады деп үміттенеміз. Барлық ойдағыдай сияқты. Өзіне тиесілі сәл үзілісін алатын болады және үшінші раунд. Продолжается поединок. Ең алдымен Мехрождан. Қысым көреміз, қысым күтеміз. Қарсыласын ығыстырып отырып, октагонның торына тіреп, бірдеңе ұйымдастырып көрмесе, бұлай жалғастыра беруге болмайды. Міне, уақыт өткен сайын, көрдің бе, Елеманның шабуылдары өткір. Да, прибавил уже к третьему раунду. И это досрочная победа! Екатзе Катарнан! Для Елемана Саясатова в третьем раунде. Не смог выдержать. Вот оно, празднование здорового человека. Я надеюсь, Теймур Запаров смотрит. И учится, как делать сальто назад от сетки октагона. Елеман Саясатов на протяжении двух раундов перестреливал своего оппонента в стойки. И буквально два колена в тайском ключе решили вопрос и исход поединка. Ал біз Мехрош Сайвалиевтің денсаулығына қатты зақым келген жоқ деп үміттенеміз. Қазір ресми түрде жеңімпаз аталатын болады. Дәл осы жекпе-жекпен кештің
андеркарды да жабылатын болады. Алда 4 жекпе-жек, 4 жұлдызды жекпе-жек деуге де болатын шығар. Әл уақыттан кейін жалғастыратын боламыз. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекті рефери Байрамов 3-ші раундтың 1-ші минут мен 46-ші секундында тоқтатты. Жеңіске нокаутпен Еламан Саясатов! Ассалам алейкум, Атырау. Қолдап келгеніңізге көп рахмет. Енді алдағы бойда алғыс айта алмай алдым, алғыс айтам. Біріншіден анама, қазір айтам ғой, анамнан үлкен поддержка бастайын. Рахмет. Және де екінші медитаға тікелей осы жерде өнер көрсетсін бе? Көптен көп бір себебі дейді. Рахмет сізге. Сіздікі ол бір. Және де осы дайындауға көмектескен Мерген Файт клубының жігіттеріне, тренерлеріме, бапкерлеріме бәріне рахмет айтам. Атырау Панкратион, Жұмагелді, Жұмағай, Чинурағай бәріне рахметімді айтам. Және Волник, Айдос, боксер Айдос ағайларыма бәріне рахмет айтам. Бастайын көмектесіп жүрген. Және де Астанадағы өзімнің командам Төбет Топ Тим Диас Қабдуловқа бәріне рахмет айтам, және Төбеттің жігіттеріне КамАЗ алға. Және де рахмет бәріне. Және де мына осы жерде Атырау бәріміз отырып қой. Осы жерде өзіміздің Атыраудың қарын осы қарындасымызға көмек керек. Осы жерден бәріміз көмекте шерек, Каспи номер бәрі бар мен жерде. Алланың разылығы үшін жақсылықтан жарысайық. Аллах шипасын берсін. Жеңімпаз Еламан Саясатов, ханымдар мен мырзалар.